Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар! Философия негіздері пәні бойынша дәріс тақырыбы жеке тұлғалық, бостандығы және жауапкершілігі. Бүгін біз дара, тұлға, даралық түсініктерінің мазмұнына, жеке тұлғаның еркіндігі және жауапкершілігіне тоқталатын боламыз. Әлеуметтік қатынастар субъекті әрі әлеуметтік мәнді қасиеттердің иегері ретінде әрбір адам жеке адам болып сипатталады. Жеке тұлға түсінікмен қатар біздің қолданымызда тұлға, дара тұлға терминдері бірге жүр. Бұл түсініктердің әрқайсысы өз ерекшеліктерімен ажыратылады, бірақ олар бір-бірімен өте тығыз байланысты. Олардың ішіндегі ең жалпыланған көп қасиеттердің бірігуін адам түсінігі қамтиды. Адам өмір дамуының ең жоғарғы деңгейінің көрінісі. Қоғамдық еңбек барысының жемісі, әрі табиғат пен әлеуметтік болмыс тұтастығын аңдататын тіршілік иесі болып саналады. Дара адам бұл кім? Бұл тектілердің өкілі, адамдық даму нышандарының иесі нақты адам. Даралық нақты адамның табиғи және әлеуметтік қабылдаған қайталанбас қасиеттері мен ерекшеліктері болып саналады. Адамның сапалық сипаттамасын беру мақсатында мынадай ұғымдар кейін қолданылады. Индивид, тұлға, индивидуалдық. Индивид дегеніміз кім? Индивид, яғни жеке адам дегеніміз, тұқым болаушылық қасиеттердің жалпы генотипін тасымалдаушы, биоәлеуметтік тіршілік иесі болып саналады. Адам дүниеге келгенде индивид болып туылады. Ол қоғамдық қатынастардың объектісі әрі субъектісі. Тұлға. Жеке адамның өзіндік адамгершілік, психологиялық қырларын ашып, адамды саналы іс-әрекет иесі, қоғам мүшесі ретінде сипаттайтын ұғым болып саналады. Келесі, индивидуалдық, яғни даралық ұғымы. Бұл тұлғаның өзіне тән қайталанбайтын ерекшелігі. Адам бұл бір жағынан өзі үшін, я болмаса басқалар үшін ғана емес, өз мүддесін басқалармен бірге ұштастырып өмір сүру керек. Адамның өз мақсатына жетуі, ісінің сәтті болуы, көбінесе оның жауапкершілікті сезінуіне тікелей байланысты болып келеді екен. Адамның қоғам алдындағы азаматтық борышын атқарумен бірге өзіне жүктелген жауапкершілікті орындап шығуы, оның кісілік беделін қалыптастырып, өз іскерлігін шыңдай түседі. Адамның дүниеде болуының негізінде жатқан ең маңызды қасиет ол еркіндік, яғни бостандық болып табылады екен. Еркіндік дегеніміз не? Еркіндік ол адамның о бастан ешбір сыртқы себептілікпен, жағдайлармен, ешбір сыртқы күштермен, әрі өзін қоршаған ортамен алдын ала анықталмағандығы. Еркіндік адамның кім, не және қандай болатындығы, қалыптасу даму жолында өз өмірінде түбінде тек өзі анықтайтындығы немесе анықтамайтындығы. Еркіндік туралы философтардың пікірлері өте көп. Соның ішінде француз философы Жан-Поль Сартр еркіндік дегеніміз бұл адамның арқаланатын жауапкершілік жүгі деген пікірді жазып қалдырған екен. Нидерланды философы Бенедикт Спиноза болса, мынадай керемет сөздерді жазып қалдырған. Еріктік танып білінген қажеттілік. Ешқандай еріктіктің болуы мүмкін емес, тек қана қажеттілік бар. Сонымен қатар, еріктік бар жерде қажеттілік жоқ деген пікірлерді айтқан екен. Жауапкершілік ұғымына тоқталайық. Жауапкершілік бұл адам бойындағы белгілі бір істі, өзіне тапсырылған міндетті орындап, жүзеге асыруынан байқалатын адамгершілік қасиет. Тұлғаның қоғамда немесе ұжымда қабылданған әлеуметтік, өнегелі және құқықтық нормалар мен ережелеріне, борыш сезіміне сәйкес өз қызметін бақылау қабілеттілігі. Қорыта айтқанда, жеке адам тұлға қоғамнан, яғни отбасы ұжымнан тыс өмір сүре алмайды. Өйткені оның жан дүниесі тек айналасындағылармен қарым-қатынас жасау үстінде, тәлім-тәрбие, оқу, іздену, іске талаптану арқылы
әркес белгілі мазмұнға ие болып отырады. Оның айналысатын іс-әрекетімен бүкіл тыныс тіршілігіне, ұстанған бағытына әсер ететін түрткілер өте көп. Солардың бастылары – қажет пен қызығу, таным мен сенім, мұрат пен талғам, мақсат пен мүнде және тағы басқалары. Сонымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.